Сәлем, достар! Ал бізде сегізінші пранк. Көптің сұрауы бойынша қызықтың бәрін әдейі соңына дейін қалдырамын, білесіздер ғой. Сондықтан до конца көреміз. Кеттік. Алло. Алло. Да, да, алло, бүгін. Привет, Бека, қалайсың? Қайсың, ёб твою мать? Алло. В смысле, ёб твою мать? Это я, Тинара. Какая еще жена? Сенің бұрынғы қызыңмын ғой. Алла берген ол который? Иә, сол. Да ну нахуй. Не, қалайсың? Алло. Жаман қиналып кеттім. Что там, не болды, дауысың не болады? Сен тастағалы бері арада 4 жыл өтті. Менің бір балам бар. Атын сенің Ой. Сенің атаңның құрметіне Әміртай деп қойдым. Хуйня, не видно. Точно? Өзің кетіп едің ғой нахуй әскерден кейін нахуй. Алло. Амикош. Ау, мама. Мына папаңмен сөйлесші. Папа. Алло. Папа. Мама не, мама. Мама не? Папа, мен сені жақсы көрем. Тақпақ айтып берейін ба? Айта ғой, айта. Симпл димпл. Алло. Әлі. Қайдағы мен балам, мен, ёб твою мать. Бір рет қана болдық қой екеуміз. Ой, түрі десе, бәрі саған ұқсап тұр. ДНК да керегі Ой. жоқ. Мен уже алимент ештеңе жоқ, өзім жалғыз үйге вообще масыл болдым. Қой, ёб твою мать, не айтып тұрмын қатын. Мен бала емес ана. Что түсінбейді нахуй. Ата, ұстай тұрыңызшы баланы. Ой, ёп. Неменеге, блядь, нах, бүкіл жерге, ёб твою мать, шып мынау. Алло. Әлі. Басың қып ма сен? Енді бала сенен болып тұр ғой. Мен басқа ешкіммен жақындасқан жоқпын сенен кейін. Қой, пизду нахуй. Қой, қайда айтты. Үйленеміз, көреміз. Сен 40-тасың ғой, қайда үйленесің? Бұрынғы не қою? Ажырасқан мен қазір үйленемін. Пизду, мен бала емес ана. Екеуміз тем более бір рет қана болдық. Сонда да сол сенің ұрығың әлді болып тұр ғой. Қой, ёб твою мать, не деп тұрсың? Ата, сөйлесіңізші. Қандай апшу басы? Алло. Әлі. Ей, сенде ұят бар ма өзі? А, Әлі. ей, сен. Кім еді атың, ей? Сенде ұят деген бар ма өзі? Жексұрын. Ана қызды жылатып тастап кеткен де, сүмелек. Мынау, мынау, ол бүкіл, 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 бүкіл жерге түсіп тастаған мынау. Мына қараса, ана ертең жұмысқа кететін кім ғой анау албастау. Ата, мен сізді жақсы көрем. Симпл димпл. Мама емес, мама. Ей, мен ғой мамаң, ей. Әлі. Ау. Лайк басып, тіркеліп алыңыз, рахмет.